14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Армысыздар, ардақты ағайын, ақшаулық таналар, ақсақалды қариялар, кірпігіне күн қондырған асылы жеңешелер. Асыларына эфирінде тәтті тайм, ең дәмді бағдарламасы. Айлардың сұлтаны болған Рамазан баршаңызға мүбәрәк болсын, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Және бүгінгі біздің тәтті тайым бағдарламасының құрметті мейманымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ол әрине, өздеріңіз білесіздер, әр Рамазан айы туған кезде барша мін мұсылман баласына керемет көңіл-күй сыйлайтын берекелі мереке концертін ұйымдастырып жүрген өнер қырандары тобының белді де нәзік жанды жалғыз ғана мүшесі Дана Тұрарбек қазір біздің қонақжай шаңырағымызда келіп отыр. Қош келдің алтыным. Ассаламу алейкум, қош көрдік. Рахмет. Ассалам, Рамазан мүбәрәк болсын деймін. Әмин баршамызға. Қалай, көңіл-күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Осы айға да жеттік қой әйтеуір. Сағынып жеттік, иә. Аллаға шүкір. Инстаграм парақшасында өзінің жазбаларымды көп оқып тұрамын. Ол жайында бөлек қоятын сұрақтарым көп. Қазір мен әуелі мына қыз-келіншектеріміз тағатсыздана күтіп отыр ғой енді. Ғибратты әңгімеден басқа тағы да не айтар екен, не пісіреді екен біз деп. Қыздар, келіншектер Дана маған көмектеседі. Біз бүгін кәдімгі өте жеңіл дайындалатын қаймақпен дайындалатын бризоль жасаймыз. Бризольді біз мына пешке құрамыз, өйткені ол біздің асқа қорытылуы өте жеңіл болғандықтан, оған бізге керек тартылған ет, қаймақ, оның қоюлығы, құндылығы өзіңіздің көңіл қалауыңызға байланысты, көксөк, мына сарымсақ, сыр, жұмыртқа, пияз, және де сүт. Енді, Дана, мен тамақтан бұрын шынын айтқан кезде өзіңді көріп қатты қуанып, біріншіден осындай үлкен ғибратты, асыл дінімізді кеңірен насихаттап, халыққа түсінікті тілде қайырымдылықпен қоса жеткізіп жүрген сіздерге Алла сауаптан жасын. Әмин, баршамызға. Көптеген сауаптан жасын деген келеді. Бірінші сұрағым сізге қоятын, жалпы осы өнер қырандары тобының құрылуына нендей ой түрткі болды. Осы жөнде айта берсең, ал мен мынаны әзірлей берсем. Биыл біздің өнер қырандары болып құрылғанымызға 10 жыл. Құдай қаласа, осы жылдың аяғында 10 жылдық кешімізді береміз деген ойымыз бар. Осы жылдың аяғында? Иә. Бұл керемет, енді бұл кешке асығамыз ғой барлығымыз. Иә, Құдай қаласа келіңіздер. Ал енді осы өнер құрандары басында біздің жігіттеріміз осы көңілді тапқырлар клубы дейді ғой, КВН-нен бастады ғой енді. КВН-нен бастады, иә? Жүргенов академиясында бәріміз оқып жүрген кезде сол жерде КВН-нен бастады. Басында енді жас болдық, бәріміз телеэкранға шықсақ болды деген ойменен әйтеуір шыққымыз келіп, көрінгіміз келіп, солай жүрдік. Ананың басын бір көріп, мынаның басын бір көріп, топ боп құрылып алып. Айта ғой жаным. Сөйтіп жүріп, кейін уақыт өте келе менің жолдасым Мадияр қажылыққа барып қайтты. Одан кейін ол кісіде ой келді. Неге осы біз жаңағы барлық мейрам, барлық мерекелерді алдын ала бір ай бұрын жарнамасын көріп, естіп, дайындалып жатамызда өзіміздің осындай қасиетті Рамазан айына ешқандай жарнама жоқ, ешқандай дайындық жоқ. Неге біз соны үлкен мереке ғып, берекелі мереке ғып күтпейміз деп. Сөйтіп содан ой туындап, осындай рухани кеш берейікші деп шешіп, осындай бағытқа қарай ауыстық қой. Енді адам өзі жылдан жылға ақылыңда толықсыйды, есейесің. Кемелденесің. Иә, өмірден көргендерің бар. Осыдан 10 жыл бұрынғы ойымызбенен қазіргі ойымыз мысалы сәйкес келмейді. Басында бастағанымызды ойласақ күлеміз. Бірақ енді оның бәрі... Бірақ көшірет сөйлейді. Иә, дұрыс айтасыз. Сөйтіп, сол топпенен Ресейге де барып келдік. Ресейде үлкен бір жаңағы сабақ алдық. Ол кісілер кәдімгідей дамып кеткен екен. Әркім өзінің жұмысын тиянақты істейді. Содан көрген білгенімізді жиып келіп,
неге біз өзіміз Қазақстанда соны істемеске деп. Кейде жолдасым қалжыңдап айтады, ешбір аға көкелердің қолдауынсыз көтерілген театрымыз деп. Жалпы, осы көштің соңынан қанша жас, қанша мұсылман баласы еріп баратқаннан хабарыңыз бар ма? Иә, енді біздің басты мақсатымыз да сол, осы өнерхандар болып құрылғанда, берекелі мерекені бергенде, рухани жаңағы дағуат жасайық, кішкене болсын осы жастарымыз, осы бір жас келіндеріміз, тіпті менің артымнан еріп келе жатқан сіңілдеріміз, титтей де болса, ойланса екен, хақты түсінсе екен, дұрыс жолға түссе екен деген ең басты мақсатымыз бізде алла разылығы үшін деп қоямыз. Сөйтіп өзіміз осы жақында ғана бір айлық гастрольдік сапардан келдік. Қай елді мекендерге бардыңыздар? Қазақстанның барлық жерін араладық, тек Көкшетау мен Жезқазғанда болған жоқпыз үлкен қалаларда. Қалғанның бәрін кенжелеп қалып қойған екен ғой, Көкше мен Жезқазғанға басқа бір жол сапар түскен кезде ерекше бір концерттік бағдарламамен барасыздар ғой, қалған жақтың барлығын аралап келіп, осы 13 күні бердік. Осы берекелі мереке 4, яғни 4-ші рет беріп жатырмыз. Аллаға шүкір, халық сағынған. Халыққа бір рухани жаңағы керек, рухани байлық. Өте қажет. Иә. Сөйтіп өздері айтады, кейбіреулер қалжыңдап айтады екен, сендер бізге моральны өшіріп төлеу керексіңдер, сендердің концерттеріңізде күліп отырып жылаймыз, жылап отырып күлейміз. Мен уже психикалық ауытқу болды менде деп. Өмірге сабақ түйеміз деп па? Енді Дана алтыным, маған қолғабыс етіп жүресің бе? Мына біз тез тұздалатын қиярдың түрін, мына қиярды бастарынан алып тастап, және мына үкіштен ірімшікті өткізіп берсеңіз, 4-5 бөле салсаңыз болғаны. Ал мен мына жұмыртқамды құймақ ретінде құйып аламын. Жандарым, ожауым қайда менің? Неке? Қазір мен кішкене көрсетіп жерейін, содан кейін мен мына ұнтақталған етке пияз, тұз, бұрыш қостым. Мынаған кішкене сүт, тұзын қосып былғап алдым. Бұны құймақ қылып құйып аламыз да, ал етті үстіне салып, оны қазір ретімен көріп отырасыздар ғой. Ал біз керемет ғибратты әңгімемізді жалғастыра берейікші. Былайдан бөле берейін бе? Осылай, және оны бірнеше қабатқа бөлсең болды. Осылай. Ең алғаш жаңа мәуліт қойылымдарын қойып ойнап жүрдік. Сөйтіп бір мәуілітте мешітке бардық. Салауат оқылып жатыр, пайғамбарымыз салсының өмір баян айтылып жатыр. Сөйтіп қарасам, бір әйел өксіп-өксіп жылайды енді, өксіп-өксіп жылайды. Ал менде эмоция жоқ. Сенесіз бе? Отырым. Жылай алмайым, жылағым келе, жылай алмайым. Ана елге қарап отыр, немене сонша жылап отыр деп. Енді бір туысы өлгендей жылап отыршы. Сөйтіп ойланып қарасам, мен пайғамбарымыз жайлы білмейді екен ештеңе. Білмейді екен мен. Ол өмір баяны, ол кім болған, неге мен не үшін, неге мен жылай алмадым деген сұраққа өзім содан. Неге жүрегім шемен болып тұр? Сөйтіп мен бара салдым да бір құрбымына айттым, сенде бар ма кітап? Пайғамбарымыз сұрады. Бар деді, берші мен оқиын, мен осылай-осылай жылай алмадым деп. Кейіннен сол кітапты берді, жеңіл түрде жазылғанын берді әдейі. Сол кітапты оқыған кезде енді кітапты оқып тауысқанша жүз жылаған шығармын. Мен ойлаймын, әрбір өзін мұсылман деп таныған адам пайғамбарымыз алсалам өмір баянын білуі керек. Білуі керек. Мысалы, парыз болса 5 уақыт намаз. Ал біз пайғамбарымыз алсалам өмір баянын сүннетін жақсы толық түсінуіміз керек. Сөзің аузыңда мен айтып кеткен тағам дайындап жатырмыз ғой енді тәтті тайым бағдарламасы. Жандарым, мына пісірген құймақ бар ғой жұмыртқадан. Соны осылай қуырып аламыз да, арнайы мынандай неге саламыз, өйткені орауға бізге ыңғайлы болу керек. Осының тартылған етті үстіне былай жая қоямыз. Оның үстіне мына тұздық, тұздыққа қаймақ, майонез салып жатады елдер енді. Бірақ майонезден гөрі мына қаймақ жеңілірек қой, үлкен кісілердің асқазаны ауырады дегендей. Осыған көк сүт, жаңағы сары май, Қытайдың пиязы дейміз ғой, чеснок дейміз ғой ел аузында, иә. Осыны салып, тұзын, бұрышын салып, неке аз-аздан ғана мынаның ішіне сала қоямыз, байқадыңыздар ғой. Сосын бұны орай қоямыз. Мен енді осылай орай қоямыз, оны көрдіңіздер ғой, иә? Осылай бірнеше талын орап жасай беремін, бірақ Дана алтыным, сен әңгімеңді айта берші, мен бөгет болғым келмейді. Айта ғой жаным. Енді жаңағы мен енді сезіп тұрмын, енді адам бекерден бекер көзіне жас алмайды, бекерден бекер жаңағыдай нәрселер болмайтынын мынандай формаға саламыз осыны. Көрсетіп отырайын енді мен қазір бісінде. Арман қуып Алматыға келдім 16 жасында. Өнер академиясына. Анам қарсы болды, бірақ бәрі бірде барам деп тұрып алдым. Негізі мен момын болдым. Бірақ осы өнер жолын таңдағанда айтқанынан қайтпай тұрып алдым. Анам да айтты,
егер грантқа түссең, оқисың. Грантқа түспесең, мүлдем оқмайсың. Оқмайсың. Болды, ол кісі қатал. Сөйтіп алланың қалауымен грантқа да түсіп кеттім. Сол жерде енді жолдасымды да жолықтырдым. Екінші курс бітіріп үйлендік. Қазіргі таңда 4 баламыз бар. Студент болып жүріп, квартирадан квартирада, жатақханадан жатақханада айтып. Өмірдің небір қызықшылығын мехнатты көре жүріп, бірақ махаббаттың күшімен, Алланың құдіретімен жеңдіңіздер. Алланың қалауынсыз бір жапырақта жерге бекер түспейді ғой. Мен ойлаймын да, енді бұл да Алланың қалауы шығар, сондай бір өнер жолына келуім де, жолдасым жолықтыруым да. Ол кісінің өзі 6 жыл салмай жүріп, мен түскен жылы түскен. Және бір курсқа, бір группаға түскен. Иә. Деп жайғаны мен күтіп жүргенсіз ғой деп. Өзі мен хан баласындай көрем. Хан деген тұрған ол халық деген. Ол халықтың ұлы ғой қазір. Жалпы мына мұсылманның 5 парызын білеміз ғой енді. Біз көбіне намазды, немізді айтып жатамыз, қажылығымызды. Бірақ енді мына садақаны. Сол жөнде көбірек елдер білмейді. Тек қана ақша беру деген сияқты ұғым бар. Және де қазір өздерің керемет бір бастау алып жатсыңдар. Баспанасыз қазаққа баспаналы ету мақсатында өте үлкен еңбек етіп жатсыңдар. Осы жайында айта қойшы жан. Енді мұсылман бауырыңның бетіне күлімдеп қарасаң, оның өзі үлкен сауап дейді ғой. Яғни сауап деген тек қана қаржылай ғана берілетін нәрсе емес, оны байлар ғана бере алатын. Бізді көріп отырған жағдайы төмен адамдар, мен қалай беремін, өзіме жеткізе алмай отырмын деуі мүмкін, сол үшін айтып жатқаным ғой. Егер де мұсылман бауырыңыздың сәл бір көңілін көтерсеңіз, оның өзі үлкен сауап деп. Енді қазіргі сіз сұрап жатқаныңыз, біздің мына кішігірім баспана, әр қазақ менің жалғызым деген ұранменен Харекет деген қор ашылды. Сол қордың қазір өнер қырандары театры бір мүшесіміз. Яғни 1000 теңгеге баспана деген. Ол қалай? Мына бізді көріп отырған дүйім жұрт халық 1000 теңгені салатын сол қорға. Ол бәрі жазулы, қайда салу керек, не жіберу керек. Сөйтіп жиналған қаржыға баспана береміз. Көп балалы анаға, өзінің отағасы жоқ, я болмаса мүмкіндігі шектеулі жандарға, сондай кісілерге осымен 9-шы үйді бердік кеше. 9-шы үйді бердіңдер. Қанша уақытта? Бір жылда болған жоқ ашылды. Бір жылдың ішінде 9 үйді беріп үлгердіңіздер. Сонда оның енді ұялы оңай шаруа емес. Ай сайын беріп жатыр ғой, былайша айтқанда. Кеше Тараздың кісіне бердік. Екі қолынан айырылып қалған екен отағасы Алан қалауымен. Сөйтіп отбасы бар, енді жанұясы бар, сол кісіге 9-шы үйді беріп, Алматыда концертімізден кейін халық көзі жетті, өтірік нәрсе емес екеніне. Халық сондай мейірленіп кетті, сондай жылады, жүректері ашылып. Аллаға шүкір, кейбір кісілер айтып жатыр, бұл сендердің бастамаларыңды шетел үлгі алса болады ғой деп. Шетелдің өзіне үлгі болатындай біздің асыл дініміз. Солай болады. Не дейін жаным, не дейін. Сонда ол сіздердің нелеріңіз Инстаграмда, әлеуметтік желілерде бәрі кеңінен таралған, иә? Енді мына садақаның өзі екі түрі болады ғой. Жасырын садақа, жария садақа деп. Енді көбіне айтылады, оң қолың берген сол қолың көрмесін дейді та, риядан сақ болыңдар дейді. Бірақ қай кезде жария садақаға рұқсат етіледі, халық ұмытып бара жатқан кезде, өзі қазақ халқы жетімін қаңғытпаған, жесірін жылатпаған деп айтып жатады ғой, керісінше, жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған деп. Сол енді жария садаққа болсын деп осы қарекет қоры ашылды. Ол оған сіздің де үлгің жаңағы кішкентай болса үлесіңіз болады да, яғни ол ертеңгі енді қазіргі өмірде мына дүниеде ешқандай келіп кетер пайда жоқ. Пайда жоқ. Тек сауабы ақыретке қалады ғой. Мінекей енді мына біздің құймағымызды аламыз да, мінекей қадірлі қыз келіншектер. Осылай ортаға сала қоямыз. Мінекей 4-4 болды. Бұған енді мына ұнтақталған үгілген болмаса жаңағы ет тартқыштан өткізілген дейміз ғой. Осылай жұқалап, ол түйір-түйір болмасын, ең осындай жұмсақ майдалап. Өйткені бұл, мен негізі бұны шешемен жасаймын. Ол кісін қызыл екпен, қызыл екпен балам деп айтып отырып, бұны ауызға салайды, қызыл екпен мыжып-мыжып жүрген кезде, қалғытып жүрген кезде, асқазанына топ ете түскен кезде анаңыздың алғысын бір аласыз, Алланың разылығына бір бөленесіз. Бұл сондай.
Айта ғой жаным. Кейін тұздықты былай құямыз. Нау, бризольді көбіне табаға қорып жатады ғой. Бірақ етіп піспей қалды ма, қонағымнан ұят болды ғой деп, сондай бір толқып жатамыз ғой. Бұл жерде толқудың еш қажеті жоқ. Осылай орап аламыз дағыны. Мінекі өстіп алып қоямыз. Енді осы бризольіміздің үстіне жан, мына жаңағы тұздығымыздың қалғанын былай сеуіп тастаймыз. Ой, керемет шығайын деп жатыр ғой. Иә, бұл сонда еті де піседі, сосын сөлі де болады, жұмсақ та болады. Қанша минутқа қоямыз? Бұл өзі пісіп тұр, жартылай пісіп тұрған дүние ғой. Осыны бір әрі кеткен кезде бір 20 минутқа қойсақ, асыңыз дайын болады. Ауызашарға 20 минут қалады ғой сол кезде. Енді мұның үстіне мынау көбірек қылып тұрып жағы. Иә, мына керемет. Ауызашар деген уақыт керемет уақыт қой. Yeah. Асыға күтіп отырасың. Иә. Yeah. Тоймайтындай бәрін алып аласың, yeah. бәрін жасап тастайсың. Сонда суға тойып қаласың ғой. Судың қадірін түсінетін уақыт қой негізі. Иә, иә, иә. Осы жайлы қойылым қойдық осы берекелі мереке төртте. Ораза туралы енді күлдіртіп. Айта ғой, айтшы жан. Иә, Мадияр аузын бекіткен болып ойнайды да. Аха, духовка ұстық қоямыз. Духовка қоямыз. 200 градус ыстық болса болды. Бұрын бізде пәтерде тұрып жүрген кезде бірнеше отбасы бәріміз бірге тұрдық. Ол жерде құрбыларым бар. Сөйтіп әйелдер ғой енді жалпы бәрін дайындайтын, асыйде жүретін. Ер адамдар бәрі топырлап ана күтіп отырады. Біз жүгіріп әйелдер әйтеуір бірдеңе жоқтан бар жасап, ол кезде тегі жағдайымызды керемет емес. Бір күні манты, бір күні жаңағы не пельмен сөйтіп ой қызық кездер еді. Ана екі адамға жеткен ас, төрт адамға жетеді, төрт адамға жеткен ас, сегіз адамға жетеді дейді ғой. Сонда бір берекесі бар да көпшілікпен ішкен астың. Сондай бір берекелі кездер өзі Рамазан ай берекелі ай ғой. Берекелі ай. Тамаша. Мынау енді көкем кейде болады ғой қыздар келіншектер ысырапсыз дүние дейміз ғой жалпы біздің асыл дінімізде көп нәрсе өзі былай ақ оқытпай ақ білімді қылып жіберетіндей нәрсе. Рас қой енді. Кейде ана біздің бір жақта бәдірен дейді, бір жақта әгіршік дейді. Енді сол босап кеткен әгіршікті ысырап қылмай, ортасы босап жатқан кезде оны тұз айда алмаймыз, өйткені ол атылып кетеді деп жатамыз, иә. Сонда қонақ келетін кезде оны түрлі салаттарға бәріне қолдану үшін тез арада тұздап жүрудің бір 5-10 минутта тұздалып шығатын бір несі бар, әдісі бар. Соны көрсете қойсам. Көкем данада ана жерде бір не бар? Аха. Сол. Иә, осыған мына нені сала қойсаң жаным, өзің тураған әгіршігіңді. Әгіршік. Біздің жақта әгіршік дейді ғой. Иә, сөйле. Әгіршіңді сала қой жаным. Тұзымыз, бұрышымыз. Әр жердің салты басқа, иттері қара басқа деп алға Шымкентке тұрмысқа шыққанда сөздерін түсінбеймін рас. Күлкі болып. Ғажап. Олар менің сөзімді, мен олардың сөзін. Атене бағып отырсың ба сонда? Атенем ауылда тұрады, бірақ біздің қолымызға келіп тұрады. Аха. Қыстап кетеді, келіп. Қыстап кетеді. Yeah. Немерелерін қара. Иә. Yeah. Қазір енді. Қазір ұлым сол жақта. Машалла. Ғажап. Мінекі, енді бұл тұздалған болғаннан кейін кішкене тұзын көбірек саламыз. Енді мен ана нені қалай қосқанымды көріңдер ғой, қыздар. Иә, сарымсақты мен анандай үккіштен өткізген жоқпын. Өйткені темірге тигеннен кейін оның кішкене құрамы өзгереді. Жалпы естеріңізде болсын. Оның хош иісі, құнарлығы сақталу үшін бүйтіп қолмен бір патыр-патыр етіп бір басасыз, оны өзі қатымыса сақтап тұрасыз да. Енді бұған мінекі мынау майдан, сұйық май, кәдімгі өсімдік майы дейміз ғой. Зәйтін майында болады. Енді осыны көбі піскендей май былғағандай етіп былғап жібереді. Шайқап-шайқап жібер десең. Жақсылап тұр бұны, шайқайсың. Ана жүрегі бір-бірімен араласу керек. Араласып, жүрегі жүрісінен жаңылғандар, өзінің өмір жолынан жаңылып бара жатып, сүрініп бара жатып қатарға тұрғандардың миын осылай шайқап-шайқап өнер қырандардың мерекелі концертіне барып миын шайқап-шайқап жүрегін оятып-оятып дәл осылай тура жолға түсуіне себепші болу деген сияқты ғой енді келтіріп тұрған. Күшті теңедіңіз. Иә. Данатай, бұны енді біз тоңазытқышқа қоя қоямыз. 10-15 минуттың ішінде бұл тұздалған қияр болып шыға келеді. Мінекі қыз келіншектер аз ғана уақыттан соң ауызашарға арнайы әзірленген тәтті тайм бағдарламасының бүгінгі бризоль тағамы дайын болып қалады. Оған дейін біздің Дана
Сіңілім, алтыным деп айта бергім келіп тұр енді. Иә. Мінекі мына тез дайын болатын қиярды. Мінекі жасап жатыр, көрдіңіздер ғой. Есі қандай, иә? Керемет. Тұздалған қияр салаты. Құрамы: қияр 4 дана, сарымсақ 1 дана, тұз, көкшіп, көксөк. Дайындалу реті: қиярды ұзын етіп бірнеше бөліктерге бөліп пакетке саламыз. Оның ішіне сарымсақты, көк шөп пен көк сөкті майдалап турап саламыз. Тұз бен өсімдік майынан аздап құйып, пакетті шайқаймыз. 20-30 минутқа тоңазытқышқа қоямыз, сонан соң салатымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Аппетитті ашатын! Дейміз? Араныңды ашатын! Енді біздің мына тәтті бризолымызда дайын болып қалған сияқты, маған сәлем айтып жатқан сияқты, ау, мен пістім деп. Бісмілля. Бұны енді, мінекі, қараңыздар. О, сыры балқып, қандай керемет болды. Бұл енді, қадырлы қызгеншектер, бризолыңыздың еті шек болып қалмады ма деп, ешқандай үрей болмайтын, жүрегіңізді қуантатын, қашанда пісіп дайын тұратын, бұл бризолдың жақсы бір түрі. Енді бұны біз бісмілля деп. Бұнда бізі төртеу салдық, е? Әр қайсын бұлай бөліп-бөліп. Бісмілля. Нағыз аспашы екен сол. Сондай ма? Иә. Білмеймін, айтыр. Керемет әдемі. Біздің бризоліміз дайын болды, мына енді дана қойып қойды. Бризоль. Құрамы: тартылған ет 300 грамм, қаймақ 250 грамм, сарымсақ 1 дана, сыр 300-400 грамм, жұмыртқа 4 дана, пияз 1 дана, көксөк, сүт 100 грамм. Дайындалу реті: ең алдымен етке тұз бен бұрышты қосамыз. Пиязды майдалап турап, оны да саламыз. Жұмыртқаларды бір ыдысқа салып, араластырып аламыз. Тұз саламыз, аздап сүт пен сұйық майдан қосамыз. Жұмыртқаны тапада қуырып аламыз. Қуырылған жұмыртқаны тағамға арналған пакеттің үстіне жайып, жұмыртқаның үстіне тартылған етті салып, көлемдерін бірдей етіп жаямыз. Тұздығын дайындау үшін көксөк пен аскөкті майдалап турап, қаймақпен араластырамыз. Сарымсақты үкіштен өткізіп, оны да қаймаққа араластырып, аздап тұз қосамыз. Дайын болған тұздықты еттің үстіне аз-аздан құямыз. Құймағымызды орап, арнайы қалыпқа саламыз. Үстіне қалған тұздықты жағып шығамыз. Ал ең үстіне үкіштен өткізілген сырды себеміз. 200 градуста қызып тұрған пешке 15-20 минутқа қойып пісіреміз. Бризоль дайын. Ал гарнирне кез келген макарон өнімін немесе күрішті пайдалансаңыз болады. Бүгінгі бағдарламамыз көп деген қыз-келіншектерге сабақ болатындай, олардың өмірлеріне кәделікке жарайтындай керемет бір өте дәмді, өте керемет бағдарлама болды деп өз басым есептеймін. Мен өте қатты әсерленіп тұрмын. Міне, қадірлі қыз-келіншектер, біздің азғана уақытымыз әу деп үлгергенімізше өтіп кетті. Өкінішке орай, ардақтағайын, бүгінгі біздің бағдарламамыздың тұрақты демеушісі Әл-Хайыр халал мейрамханасына шексіз ризашылығымызды білдіреміз, және де Инстаграм парақшасына жазылуды ұмытпаңыз, қыздар-келіншектер. Өздеріңіз үйде сүйіп әзірлейтін тағамдарыңызды бізбен бөліссеңіздер, біз нұр үстіне нұр дейміз, өзіміздің бағдарламамызды дайындауға біз қашанда құба-құп дейміз. Енді не дейміз? Бағдарламамыз сондай керемет, өте дәмді тағамнан бұрын өте керемет әсерлі дәмді әңгімесі бөлек болды. Ол үшін Данатай халқым, саған шексіз ризашылығымызды білдіреміз. Қимай қоштасып тұрмыз, бірақ ертең көрісеміз.